Бір ғана сурет бүтін бір дәуір туралы ақпарат беріп, фотоаппараттың жарығы секілді белгілі бір оқиғаға немесе құбылысқа сәулесін түсіре алады. Әсіресе, мәңгілікке жоғалған немесе түбегейлі өзгерген нәрселерді көрген қызық. Флешбэк – бізді өткеннің сырларын түсінуге жетелейтін шамшырақ жоба. Парижде 8-ші жазғы Олимпиада ойындар ашылды. Америкада Уолт Диснейдің «Алиса ғажайыптар әлемінде» деп аталатын алғашқы мультфильмі экранға шықты. Сол жылы Мысырда археолог Говард Картердің британдық экспедициясы Ферғаун Тутанхамонның мумиясы жатқан алтын табытты саркофаг тапты, ал Каталонияның астанасы Барселонада метро ашылды. 1920 жылдардың ортасы – Жетісу. Мына суретте қазақ әйелдері киіз басып жатыр. Бұл бірнеше кезеңнен тұратын. Бейнеті көп шаруа. Сол себепті оған бірден 6 әйел кіріскен. Фотограф Александр Йонов дала шеберлерінің ойылу текеметті шие орап, домалатып жатқан сәтін түсіріп алған. Ауық-ауық орамды ашып, киізді ширату үшін су немесе іркіт құяды. Бетіндегі оюларды жөндейді. Шетінің қисық жерлерін қиып тастайды. Әйелдердің түрі шаршағаны көрініп тұр. Оралған киіз домалатып, басуға 3-4 сағат керек. Ол біткенге дейін алақандары мен шынтақтарының терісі күлдіреп, ойылып қалады. Мына үш әйелде шағындау бір киізді басып жатыр. Тек бұл Йоновтың суретінен жарты ғасыр бұрын генерал-губернатор фон Кауфманның тапсырысымен шығарылған Түркістан альбомын арнап, шығыстанушылар Александр Кун мен Николай Багаевский түсірген кадр. Көшпенділер өмірінен сыр шертетін 1870 жылдан қалған аса бағалы этнографиялық материалдар бүгінде ақш конгресінің кітапханасында сақтаулы тұр. 1899 жылы Семей облысында этнограф Самуил Дудин түсіріп алған мына суреттің арқасында біз киіз басу жұмысының бастапқы кезеңін көре аламыз. Ауыл әйелдері қойдың қырқылған жүнін жинайды. Сосын оны шаң тозаңынан тазарту үшін майысқақ сабаумен сабайды. Одан кейін арнайы ағаш тарақпен түтеді. Жүнге ылғал сіңірмеу үшін бұл шаруаны ауа райының ашық күнінде жасайды. Ал мынау 19-шы ғасыр мен 20-шы ғасыр тоғысындағы Павлодар уезі. Фотограф Дмитрий Багаев тығыздалып, үйісқан жүнді шимен қоса орап, белінен арқан байлап, домалатып жатқан кезін түсіріп алған. Бұл жұмысқа ауыл әйелдерінің барлығы дерлік жұмылдырылады. Оларға тіпті балалар да көмектеседі. Ағаш үйдің сыртын толық жабу үшін 150-200 келі жүннен киіз басылады. Қазақтардың үйін бітіріп алуға әлі қанша киіз керек екені Самуил Дудиннің суретінен көрініп тұр. Енді осыған үйдің ішін сәндеу үшін басылатын ойылы текеметтерді қосыңыз. Демек, әйелдер тынығып, күш жинап алғаннан кейін көшпенділердің ежелден келе жатқан өнері киіз басу ісіне қайтадан кіріседі деген сөз.